Кости все целые, пациент совершенно здоров. Однако и пациент потерял память. Сіз кімсіз? Менің есімім Досжан, сіздің жан досыңыз болам. 11 жыл бірге сізбен мектепте оқыдық. Необходимо воссоздать картины из прошлого, так сказать, помочь пациенту все вспомнить. Жалпы сіздің жағдайыңызды білем. Бұдан былай осы қалада қасыңызда мен боламын. Міне. Походу, мектепте екеуміз бір қызға ғашық болғанбыз. Жоқ, е, ол. Жолықтыршы мен Мөлдірмен. А ол сенімен кездескісі келмейді. Әдейі кездестіргім келмей тұр ма? Мен сені сүйемін деген үш ақ сөз, сол айта алмай тұрсың ба? Е, ойлаймын да, сендердің достықтарың туралы бір кино түсірсе деп ше. А тебе что, своих не жалко? Свои, не свои. Если честно, ол кездерді есіме де алмаймын. Бұл гад, гнида ғой, бұл гнида. Зачем жасырып? Айтсайшы, болдым ба гад? Досжан екеуің комедия ойнатпаңдаршы. Мен де уже бәрін ұмыттым. Қысқасы, маған жолаушы болма. 2000 МРП төлеткіземін. Сосын 2 жыл түрмеде шірітемін мен сені. Мені ұмыттың, өлтіріп тастадың. Туған жерін қалай сатып кеттің, а? Вам делать нечего, что ли, а? Или это какой-то прикол? Да. Это Түркістан. Өзіңнің кім екеніңді білсең, қазіргі жолмен.